Ассаламу алейкум, қадірменді спорт жанкүйерлері, еліміздің басты спорт арнасының эфирінде футзалдан Қазақстан чемпионаты кезекті тур және Нұраман спорт кешенінде еліміздің оңтүстік астанасы Алматы шаһарындағы осы бір кешенде алаң иелері Қайрат командасы Шымкенттен келген ордабасы жігіттерін қабылдайды. Міне енді қадірменді көрермен ойынды бастауға да болады. Қадір біртіндеп командалардың құрамында назарларыңызға ұсынамыз. Айтып ауыз жиғанша мінекей бірінші бастапқы алаң иелерінің толыққанды құрамы назарымызда. Қадір енді бірден бастаймыз. Нарун Серіков қақпада 16-ші, Диего Фавейро 11-ші нөмірде, Родриго да Силва 8, Рикардо Лемес Денис 36-ші, Алекс Сильвейра Джуниор 98, Алекс Виана деп қысқартып айтуға болады бұл ойыншыны. Және қазір қосалқы құрамды да таныстырып өте, қосалқы құрамында Қайраттың ойнайтын ойыншылары Леонардо Виера Лейде, яғни Игита, мінекей назарларыңызда. Арнольд Кынау 3-ші, Рашид Жахангер 7, Наурысбек Амандықов жас дарынды ойыншылардың бірі бүгін қосалқы құрамда. Ал енді Виталий Александров жаттықтыратын ордабасы командасының құрамына келетін болсақ, Жахангер Ризамметов қақпада 23-ші, Берг Исмайлов капитан 11-ші, Дани Дасильва 8-ші нөмірдегі легионер, Шапағат Мақылбек 22, Ерназарбек Босынов 7, сондай-ақ Ерік Рахман, Нұрсұлтан Орманбек, Исламбек Тұрсынов сынды ойыншылар бар. Бұл жігіттердің нөмірлерін келетін болсақ, Ерік Рахман 6-ші, Нұрсұлтан Орманбек 30-ші, Исламхан Тұрсынов 9, Қанат Тілес 12, Мейіржан Кишубаев 13-ші, Никита Никитин. Бастаймыз. Саят командасы турнирлік кестеде бірінші орында болса, кешегі ойыннан кейін тағы да плюс 3 ұпайды қоржынға салған Қайрат командасы 36 ұпай жинап, қазір турнирлік кестенің екінші сатысында тұрғанын айта отырайық. Да. Жайық Құдайберген, белсенді қадренді Рикардиньо! Алғашқы гол! Жалпы бүгінгі матчтағы алғашқы гол және маусымдағы Қайрат сапындағы алғашқы нәтижелі соққа. Рикардиньо назарларыңызда, міне 36-шы нөмірде. Я, қадамы құтты болсын дейміз. Қайрат сапындағы алғашқы гол. Енді бос қақпаны дәл көздей алмады. Тамаша соққы Алекс Виана. Есеп 2-0 Қайрат алды. Кнауп Арнольд шығып үлгерген екен. Міне алғашқы 4 минутта 2 гол соғылды Алекс Виана. Жалпы тамаша ойыншы екенін ішкі чемпионаттарда ғана емес, чемпиондар лигасында да көрсете алды бұл жігіт. Бұл ойыншы Қайраттың сапында ойнауға лайық екендігін көрсете алды. Сондықтан Алекс Виана өте жақсы ойыншылардың бірі деп бағалаймыз. Сондай-ақ Дугластың да жоқ екенін білесіздер. Команданың негізі тірегі, жүрегі деп айтсақ та болатындай, Дуглас солда ем-дом алып жатыр. Енді оның тамаша есеп 2-1. Міне ордабасы, ордабасы жігіттері де қарап қалмайды. Бұл жігіттерде намысты жігіттер. Соңына дейін ойнайтын, мүмкіндігі болса пайдаланатын, мінекей Танидің пасы қандай және әдемі тамаша гол соғылды. Кнауп соққы жасаған Дани, есеп 2-2. Дани ордабасы есепті теңестіріп отыр, қымбатты көрермен. Міне 6 минут 5 жарым минуттай ойын тамашаладық, 4 гол көрдік. Кнауптың соққысынан Ризаметовтың аяғына тиген топ кейін серпілген, Данидің аяғына келе қалды. Дани да көтеріп тастай салды және Нарун Серіков бұл жолы қателесіп қалды. Настрия-таки как раз-таки располагался. Какой момент, друзья! Великолепно исполненный эпизод получился. Прострел и замыкается этот прострел. ДНР отправляет очередной мяч в ворота соперников. Ну, возможностей, конечно, голкиперу оставалось крайне мало в том эпизоде. И атака Айрата была разыграна наилучшим образом. Посмотрите, начиналась она с голкипера, дальше пас по бровке, прострел и одним касанием отправляется мяч прямиком в сетку ворот. Браво ДНР, конечно, очень красиво, очень технично исполненный эпизод получился. И, соответственно, помог он
вновь для себя заработать преимущество в счете игрокам Хайрата. Преимущество пока что минимальное, конечно, 3-2, но просто невероятное количество забитых мячей мы с вами наблюдаем в рамках этого матча. За 10 минут, которые команды провели на площадке, 5 забитыми мячами увенчались эти. Как раз таки 10 минут, вот он 6-й, друзья. Под ближнюю штангу отправляется мяч. И вновь не может выручить свою команду Резаментов, несмотря на все старания. Очередной эпизод в пользу Айрата. Здесь уже двукратное преимущество. Игита шықты. Бұл жол Нарул Джербектің орнына. Арнольд Кноптың берген басы. Рашид Джахангердің соққысы. Есеп 5-2. Рашид бүгінде қоржының бір голмен толықтырды. Тамаша енді Арнольдтың да пасын атап өткен жөн. Өте жақсы дергезіне ашыла білді. Кеше Рашид Джахангерде гол соққан, және ойыннан кейін бір кішігірім өзінің ойымен бөліскен болатын. Рикардиньо бір Дугластың міндетін атқарып жүргенде, қазір соңғы ойыншы ретінде. Тамаша пас, қанда, есеп 6-2, Рашид Джахангер. Енді бұл жерде Арнольд Кнауф үшін қошемет деп қоюға болады. Өте әдемі пас берді. Өте әдемі пас, міне қараңыздар. Аяқтың сырт жақ бөлігімен пас берген еді. Және есеп айырмасы тағы да ұлғайды. Соңғы секундтар. Оу, 6 секундтай уақыт. Жақсы пас, және тағы бір гол Алекс Виана. 7-2 есебін табылуда тіркеді. Кешегі ойында бірінші таймда есеп 8-2 болған еді. Ал міне қазір 7-2. Осымен енді бірінші таймды тәмамдалды деуге болады. Бүгінде ірі есеп тіркелетіні белгілі болды. Рикардо. Рикардиньо деп айтайық. Денер. Диего Фаверо. Алекс Виана қақпалдына, және тағы бір гол, есеп 8-2. Бұл жолы Денер Родриго дубль жасап отыр. Міне 1 минут 1 секундта. Екінші тайм басталған сәтте тағы бір гол соғылды. Енді екі аяқтың арасынан доп өтіп өткен екен. Спорттық жолында талай гол соққан қақпашы. Кардиньо қапталға, Алекс Виана бұрышқа, және бұл жерде тағы бір гол Диего Фавероға берілген пас. 9-2 есебі. Диего да бүгіне бір гол соғып отыр. Резаметовке қиын болды. Жохан Бирге. Рикардиньо, Денер Родригоның соққысы, және тағы бір гол, есеп 10-2. 10-2 есебі тіркелді. Әр минут сайын бір голдан соғуда, енді бұлай жалғаса берсе өте қиын болады. Тағы бір соққы Денер Родриго. Қадыр Алекс Виана мен теңесіп алды. Хеттрик. Бұл жігіттің еншісінде де. Рикардиньо. Кнауп арқылы ортаға. Алекс Виана Игитаға. Игита не істейді, ол ортаға пас. Кнауп Арнольд. Есеп 11-2. Айрат командасы міне екінші таймның өзінде де қарқынын бәсеңдетпейтінін білдіргенде. Екінші тайм басталғалы 4 гол соғып үлгерді.
продолжит атаку своей команды после введения мяча из аута. Лео и Нита. Здесь ДНР на левом фланге. Дальше перевод направо. Близкие были к тому, чтобы мяч потерять, но своевременно сориентировались игроки Кайрата. Дальше пас направо. Удар и гол. Яна отправляет 12-й мяч своей команды в ворота соперников. Ну и, соответственно, 12-2. 10 мячей преимущества для себя. Матинский Кайрат заработал. Просто, конечно, невероятное преимущество здесь. Это разгром, безусловно, успешным и уверенным результатом для них. Что вводится мяч за пределы площадки. Левый Гита получает передачу. Дальше на фланг отправляется мяч. Прострел, удар и гол. Как по ноткам. Разыгранная атака получилась. И, соответственно, здесь противопоставить в этой атаке было абсолютно нечего обороне. Замыкал этот эпизод Джахангир Рашид. Может быть, здесь Алекс Виана попытался бы развернуться и ударить. Рашид попытался. Хорошо. Джахангир. Отбор. Удар и гол. Красиво было исполнено. От перекладины Джахангир Рашид отправляет 100-й мяч своей команды в этом сезоне в ворота соперников. Ну и, соответственно, в рамках этого матча 14 мячей вколотили игроки Кайрата в ворота своих оппонентов. И вот такой вот 14-й мяч получился. Ну...